Армыстар, қадірменді көрермендер. Эфирде сіздермен бірге үлкен әңгіме бағдарламасы жайында оның жүргізушісі мен Айзиз Насимулина. Сүйкімді періштелер балалар, қандай бейне өздеріңе тең келсін, данышпан да ғарышкер де ғалымда ең алдымен балалықты меңгерсін. Расменде баланың дүние танымы бір қарағанда бізге сырт көзге өте жеңіл, өте оңай болып көрінуі мүмкін, дегенменде бір кішкентай ғана тұлғаның ішінде қаншама жан дүние, қаншама бір тұтас ғаламшар жатыр десеңізші. Ендеше дәл сол ғаламшарды ашатын, олармен сырлы сұхбат жүргізетін біз өз бағдарламамыздың бүгінгі қонағымызбен таныс болып өтейік. Сәлеметсіз бе, балақай? Сәлеметсіз. Есімің кім? Каусар. Каусар. Қандай әдемі есім. Каусар, жасың нешеде? 6-да. 6-да. Каусар, бүгінгі көңіл күйің қандай? Жақсы. Жақсы. Каусар, бүгін қандай бізге жақсы тақпақ айтып бере аласың? Бағдарламамызды бір ерекше серпіліспен, жақсы көңіл күймен, қонақ кәдемен бастағымыз келеді. Қандай тақпақ айтып бере аласың бізге? Ұзын құлақ. Uzun kulak ayta koy marhabat. Uzun kulak sır koyan, ketip kalıp sabırlıp, kılığı sap gözünün karabedi ardına kuzekken özünün. Tamaşa, jaraysın. Sen misal kanatlı kız bulsan, senin kanatın bulsa, kanday elderge uçup barar edin? Öztekispen. Kanday? Қандай айта ғой? Өзбекстан. Өзбекстан. Өзбекстанды қай жерден білесің сен? Қалай білесің Өзбекстанды? Өзбекстан әдемі және табиғалар әдемі. Табиғаты әдемі. Үйде неше кісісіңдер сендер? 5. 5 кісісіздер. Кімдер? Әкем, анам, ағам, апам, мен. Тамаша, бәрекелді. Жазғы демалысында қандай жоспарларың бар? Жазғы демалысында мен анама көмектесем. Қалай көмектесесің? Мамам жүзіне атқанда мен де қосылып жинайым. Мамаға қандай сыйлық алып берер едің, Каусар? Мұнша, қандай сыйлық алып бересің? Мұнша қандай әдемі заттар алып берем. Мысалы, наурызда аналар мерекесі бар. Ол қандай күн? Аналар мерекесі. Сенің сүйікті тағамың қандай? Сүйікті тамағым менің пельмен. Пельмен? Кім әзірлейді ең дәмді пельменді? Анам. Сенде 2 кәмпит бар, Каусар. Біреуін өзіңе қалдырасың, екіншісін кімге бересің? Anama. Каусар, бос кезіңде не істейсің? Бос кезімде апытайыма көмектесем, анама көмектесем. Ең сүйікті музыкаң қандай? Жалпы музыка тыңдайсың ба? Музыка. Тыңдайым. Қандай музыкалар тыңдайсың? Ақ көйлек деген. Айтып бер, айтып бер, ұялма. Ақ көйлекпенен, көк көйлекпенен қылбырам да бар. Бақта өтпенен, нолда өтпенен кластастам да бар. Көк пакетпенен, сар пакетпенен сақтам да бар. Алы ғайын бітті сауыңдар. Бәрекелді, осы сен сүйікті музыкаң, жақсы жарайды, Каусар, жарайсың. Ендеше келесі кезекті біздер білгенге маржан айдарына берелік. Каусар қаншалықты деңгейде қазақтың салт дәстүрлерін біледі екен. Каусар, қазақтың қандай түр-түлік жануарларын білесің? Үйде ұстайтын, өнім беретін, бізге сүт беретін, ет беретін. Жылқы, сиыр, Koy. Сосын. Түйе. Түйе. Жарайды, жарайсың, Каусар. Келесі кезекте қадірменді көрермендер біз өзіміздің тұрақты айдарымыз ойнайық та ойлайық айдарына бергім келеді. Бұл айдарда Каусардың дүниені жалпы өзін қоршаған заттарды қалай суреттейді екен, соны бірге зерттеп, зерделеп көреміз. Ойнайық та ойлайық айдарының басты шарты көрсетілген суретті бала ешқандай сөзсіз маған жақсы етіп түсіндіріп суреттеп беру тиіс. Көрейік, қаншалықты Каусарымыз жақсы суреттейді екен. Ал бірінші сурет бізде қандай сурет? Дөңгелек. Аштым, салдым. Тәтті болып тұр Каусардың. İstegen іс қимылына қарап, мен тәттілігін сезіп тұрмын. Бұл яғни балалардың ең сүйікті тағамы кәмпит болса керек. Дұрыс қой, ә? Дұрыс. Кетті келесі сурет. Бізде сырға. Қыздардың ең сүйікті бұйымдардың бірі, ә? Сен қанша жасыңда тестірдің құлағыңды? 5. 5 жасыңда тестірдің. Ауыртпайды ма? Ауыртпайды. Иә? Кім саған ең алғаш жақсы күшті сырғаны алып берген? Анам. Анаң алып берді, иә? Болашақта қандай сырғалар таққың келеді? Болашақта қандай сырғалар таққың келеді? Саған да үлкен сырғалар таққың келеді ме? Немесе қандай сырғалар тағар едің? Немесе алтын сияқты. Каусардың талғамы жаман емес, көріп тұрсыздар ғой. Алтын секілді бұйымдар таққысы келеді, жақсы жарайды. Кетті келесі бізде қандай сурет? Айнаға қарап, ерінді бояу. Әрине бұл ерін далабы. Помада дейміз, иә? Иә. Жақсы, дұрыс. Келесі қандай сурет? Қол жуу, бет жуу, су. Су сабын. Дұрыс, сабын ғой, иә? Тамаша, кетті. Келесі бізде қандай сурет болды екен? Құлақты жабады. Құлақ қап. Дұрыс па? Дұрыс. Дұрыс. Қандай әндер тыңдайсың? Ақ көйлек кигеннен басқа. Шетел әндерін тыңдайсың ба? Болған сияқты, иә, біздердің суреттеріміз. Жақсы жарайсың. Тамаша. Келесі бесті. Каусар жарады бүгін бізде. Енді біздің көрермендерімізге жақсы бір тілек айтқың келеді ме? Тойда тілек айталы ғой, денің сау болсын деген сияқты тілек айтқың келеді ме біздің көрермендерге? Иә. Айта қойшы біздің көрермендерге. Денің сау болсын. Сосын. Мен сіздерді жақсы көремін. Жақсы, бәрекелді. Біз де сені қатты жақсы көреміз, Каусаржан. Болашақта барлық армандарың орындалсын, қазақтың көк туын көтеретін, әдемі, ақылына көркі сай, азаматша болып шығарыңа 100% сенімдімін. Рахмет көп-көп. Қадірменді көрермендер, осымен менің тағы бір тамаша бүлдіршінмен сұхбатым аяқталды. Сіздермен қоштаспаймын. Әрдайым балалардың түрлі тәтті қылықтарын, қызықты әңгімелерін, қызықты жағдаяттарын бірге тамашалайтын үлкен әңгіме бағдарламасымен бірге болыңыздар. Сау, саламатта болғайсыздар.